қайырлы күн құрметті оқушылар төртінші сынып білім алушыларына арналған әдебиеттік оқу пәнінен тәуелсіздік күні тақырыбындағы сабағымызды бастаймыз оқу мақсаттары өз ойын сезімін көзқарасын өмірде болған өзге шығармадағы ұқсас оқиғалармен салыстыра отырып білдіру эпизодтар мен оқиғалардың негізінде жатқан маңызды тұстарын талдау және салыстыру балалар алдымен қазақстан республикасының мемлекеттік мерекелерінің атауын күнімен сәйкестендіріңдер бәрекелді қазақстан республикасының мемлекеттік мерекелерінің атауын дұрыс күнімен сәйкестендіре алдыңдар тәуелсіз тәуелді сөздердің мағынасын қалай түсінесіңдер әрине балалар қазақ халқына тәуелсіздік оңайлықпен келген жоқ тәуелсіздік үшін ата бабаларымыз күресіп өтті кеңес одағының қыспағына 1986 жылы қазақ жастары қарсы шығып наразылық танытты бұл үшін қазақтың намысшыл ұл қыздары қуғынға шырап, тағдыр тауқыметін бастан кешті бүгінгі таңда қазақстан республикасында барлық этнос өкілдері тату тәтті өмір сүріп жатыр енді біз қалқаман сариннің тәуелсіздік өлеңімен танысамыз алдымен автормен танысып алайық қалқаман сарин ақын қазақстан жазушылар одағының мүшесі 1978 жылы қазіргі шығыс қазақстан облысы абай ауданы архат ауылында дүниеге келген арманымның бейнесі қос жолындағы кервен атты жыр жинақтарының жібек сезім жүрек сөзім үнтаспа жинағының авторы автордың тәуелсіздік өлеңін мәнерлеп бірге оқиық тәуелсіздік сенсің сыйым ең қымбат басымызға баға жетпес бердің бақ кемелденіп келемін мен бақытты бала шақтан болашаққа қол бұлғап мен тәуелсіз қазақстан өркені мен жаңа күн жаңа дәуір желкені мен кешегі арыстардың арманы жарқын өмір еркін өмір ертеңі жарайсыңдар балалар өте керемет оқып шықтыңдар енді есімізге сақтап алайық аллитерация өлең жолдарындағы бірыңғай дауыссыз дыбыстардың ерекше мәнермен үйлесімді қайталануы тәуелсіздік өлеңіндегі аллитерациялар тәуелсіздік сенсің сыйым ең қымбат басымызға баға жетпес бердің бақ кемелденіп келемін мен бақытты бала шақтан болашаққа қол бұлғап аллитерация мақал мәтелдер мен жаңылтпашта да кездеседі енді тапсырма орындаймыз дайынсыңдар ма бірінші тапсырманы орындайық ақынның ойын өзіңше өмірде болған өзге шығармадағы ұқсас оқиғалармен салыстыра отырып жалғастырып жаз мысалы мен тәуелсіз қазақстан өркені мен жаңа күн жаңа дәуір желкені мен кешегі арстардың арманы әрі қарай өзіміз жалғастырамыз жарайсыңдар өз ойларыңды тамаша жеткізе алдыңдар деп ойлаймын екінші тапсырма бойынша бақытжан тобаяқовтың тәуелсіздік әні өлеңін оқып кестеде берілген сұрақтарға жауап беріңдер бақытжан тұбаяқов ақын қазақстан жазушылар одағының мүшесі 1953 жылы алматы облысы кербұлақ ауданы бостан ауылында дүниеге келген ақынның кім болам алматы көшелері металдар құпиясы тағы да басқа кітаптары бар тәуелсіздік әні ата бабам аңсаған азаттықты қарсалам, жер жаһанға ғаламға бостанмын деп жар салам азаттықтың ұраны алаш еді шыраны қалықтайды көгімде еркіндіктің қыраны желтоқсанның ызғары қариды ғой бізді әлі құрбан болған құрбы үшін жүрегіміз сыздады тәуелсіздік тәу етем әуелетем әндетем азаттықтың ақ таңы өлшенбейтін мәнге өте керемет оқып шықтыңдар енді сұрақтарға жауап береміз жарайсыңдар сұрақтарға дұрыс жауап бердіңдер енді үшінші тапсырмаға назар аударайық өлеңдердегі бостандық тәуелсіздік желтоқсан азаттық еркіндік ұғымдарына берілген эпитеттерді сәйкестендір жарайсыңдар балалар енді өз жауаптарыңды тексеріп көріңдер керемет орындап шықтыңдар бүгінгі сабақта өз ойларыңды сезімдеріңді көзқарастарыңды өмірде болған өзге шығармадағы ұқсас оқиғалармен салыстыра отырып өлең құрастыра білдіңдер тыңдаған өлең бойынша сұрақтарға жауап бере алдыңдар берілген ұғымдар мен эпитеттерді сәйкестендіре алдыңдар балалар осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды сау саламатта болыңыздар